Бала кезіміздегі дәмді муравейник жасаймыз. Ыдысқа қант, жұмыртқа, жұмсақ сары май салып, күрекшемен еземіз. Үстіне сүт құямыз, араластырамыз. Онды міндетті түрде електен өткізіп, қамыр илейміз. Жақсылап қамырды біріктіріп, илеп, пищевая пленкамен орап, тоңазытқышқа 1 сағатқа қоямыз. Қамырды күштен өткізіп, 180 градуста 15-20 минут пісіреміз. Крем дайындаймыз. Варенка немесе сгущенканың үстіне сүт құйып, араластырамыз. Піскен қамырды осылай видеодадай қолмен ұсатып аламыз, және оны кремнің ішіне саламыз. Тағы араластырамыз. Муравейникті әдемлеп тарелкаға салуға болады, немесе осындай кішкентай шариктер жасауға болады. Ең жұмсақ кекс дайындаймыз. Алдымен ыдысқа ұн, қант, шым-шым тұз, қопсытқыш қосып араластырамыз. Басқа ыдысқа жылы айранды, 2 жұмыртқаны, өсімдік майын салып, қасықпен араластырамыз. Енді екеуін қосып, венчікпен тағы да араластырамыз. Менде осындай корзинкалар, егер де сізде басқа форма болса, онда ішін сары маймен жағып қойыңыз, сол кезде жабыспайтын болады. 180 градуста 30-35 минут пісіреміз. Және де басқа да рецептерді көргілеріңіз келсе, менің YouTube каналыма тіркеліп қойыңыздар. Астарыңыз дәмді болсын. Сәлем, достар, бүгін біз ең оңай әзірленетін пиццаны әзірлейміз. Ол үшін бізге 3 лаваш керек. Майонез бен кетчупты араластырып, лаваштың үстінен әдемілетіп видеодағыдай жағамыз. Майонезді жағып болған соң, үстіне кесілген колбасаларды қоямыз. Негізінде қызанақ, саңырауқұлақ қоссаңыздар да болады. Дан кейін үкіштен өткізілген сырларды әдемілетіп саламыз. Қыздырылып тұрған пеште 10-15 минут пісіріп аламыз. Мінеке достар, біздің пиццамыз пісті. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте оңай әрі дәмді болып шығады.
Сәлем достар, тремолока тортын дайындаймыз. Ыдысқа жұмыртқа сары уызын, қант, ванильді қант салып, венчикпен араластырамыз. Үстіне сүт, күнбағыс майын қосып, тағы араластырамыз. Он мен қопсытқышты електен өткізіп, венчикпен біркелкі масса болғанша дейін араластырамыз. Аққуыздарға шым-шым тұз салып, пена болғанша дейін микселейміз. Қамырымызға қосып, астан үстіге қарай араластырамыз. 180 градуста 30 минут пісіреміз. Зубочисткамен тесіп шығамыз, пропитка дайындаймыз. Адысқа сүт, клейгей сгущенканы салып, араластырамыз. Корждың үстіне түгелде құйып шығамыз. Крем дайындаймыз. 33% клейгейге қант ұнтағын сүзбелі ірімшікті салып, миксерлейміз. Тортың үстіне крем жағып, әсемдейміз. Астарыңыз дәмді болсын.